Ассаламу алейкум, жасылар ТВ телеканалында Қарақалпақстан онлайн информациялық бағдарламасы. Студияда сізбенен Бибмария Мюнисова. Тәсілі бағдарламамыздан орын алған хабарғым жаңалықтардың қысқаша мазмұны менен танысын. Корея Республикасы президентінің мемлекетлік сапары дауам етпекте. Пүткеруші курс студентлері пүткеру қанегелік жұмысларын тапсырмақта. Нөкіс Семурбеклер мектебі әскери академиялық лицейінде пүткеру кешесі болып өтті. Енді сіздерге осы және басқа жаңалықтар ақында қысқаша мағлұмат беріп өтеміз. Алдыңғы бағдарламамызда Корея Республикасы президентінің мемлекетлік сапарменен елімізге келгенлігі хақында хабар берген едік. Бағдарламамыздың дәстүрінде кәсіптесіміз сапар шеңберіндегі нөбеттегі ләжілер хақында мағлұмат беріп өтеді. Көксарай резиденциясында болып өткен жоғары дәрежедегі сөйлесулер жұмағында Өзбекстан Республикасы президенті Шавкат Мирзиёев һәм Корея Республикасы президенті Юн Сок Ёл ғалаба хабар құралары уәкілдері үшін баянат берді. Мемлекетіміз басшысы Кореяны жаһанда жедел рауажданып бара тұрған мемлекетлерден бірі, Өзбекстанның уақыт сынақларынан өткен айрықша стратегиялық шерігі екенін айтып өтті. Корея басшысының бұл реттік сапары мемлекетлеріміз ортасында дипломатиялық мүнәсібетлер орнатылғанының 32 жылдығы һәм айрықша стратегиялық шеріктіктің 5 жылдығы тура келіп атырғаны тілге алынды. Корея Республикасы Өзбекстанның ірі сауда, инвестиция һәм технологиялық шеріктерінен бірі. Мемлекетіміз экономикасына кіргізілген кореец инвестицияларының ұлымалы көлемі 7,5 миллиард доллардан асқан. Соңғы жылдарда өзара сауда 2 есеге өсіп, 2,5 миллиард долларды құрады. Өзбекстан басшысы Корея президентіменен бірге мемлекетімізге үлкен іспермелер делегациясы келгенлігін айрықша атап өтті. Президентіміз кореец компанияларыменен бірге сөйлесудің айрым бағдарларына тоқталып өтті. Барлық ерсілген келісімдер толық һәм өз уақытында орындалуын тәмінлеу мақсатында кең қамтылы жол картасы қабыл етіледі. Соныменен бірге Өзбекстан Республикасы президенті Шавкат Мирзиёев һәм Корея Республикасы президенті Юн Сок Ёл Ташкент қаласындағы технопаркке барды. Жоғары мәртебелі мейманға технопарк қарханаларында ісілеп шығарылып отырған кең түрдегі жоғары технологиялық өнімдер, соның ішінде Қобла Кореяның Samsung Electronics компаниясы технологиясы дигарында даярланып отырған техника үлгілері ынам етілді. Мемлекетіміз басшысы бастамасыменен шөлкемдестірілген санат комплексінде ұлыма мұғдары 365 миллион доллар болған 16 ісілеп шығару қуатлығы жайласқан. Осы жылы логистика орайы жұмыс басылайды. Өнімлер сырт ел брендлері астында һәм олардың қадағалауында ісілеп шығарылады. Ішкі һәм сыртқы базарларда үлкен талапқа ие. Олар 10 мемлекетке экспорт етілмекте. Президентлер екі мемлекет жетекші кооперациясын кеңейту, өзара тәжірибе алмасу, жедел технологиялар һәм инновацияларды трансфер ету ахметлі екенін айтты. Президентлер Шавкат Мирзиёев һәм Юн Сок Ёл Өзбекстан-Корея бизнес форумында қатынасты. Бүгінгі жоғары дәрежедегі сөйлесулер дауамында жетекшілер сауда һәм инвестицияларды көбейту ләжілерін қартерлеме қолдап-қуатлау, қоспа жойбарларды қаржыландырудың заманауи механизмдерін енгізу, бизнес үшін қолайлы шарт-шараттар жарату бойынша келісіп алды. Біз заманауи шариатларда шеріктіктің жаңа моделін жаратуға келісіп алдық. Өзара мүнәсібетлерімізде жоғары технологиялық һәм инновациялық шеріктіктің жаңа дәуірі басланбақта, деді президентіміз. Мемлекетіміз басшысы соңғы жылдары Корея Республикасы, Өзбекстан экономикасы һәм санатын модернизация етуде әхметлі шерікке айланғанын атап өтті. Бүгінгі күнде Кореяның жетекші компаниялары һәм банклары менен 5 миллиард долларлық ірі жойбарлар әмелге асырмақта. Есетіп өтеміз, Корея Республикасы президентінің елімізге мемлекетлік сапары дауам етпекте. Әжінез атындағы Нөкіс мемлекетлік педагогикалық институтында піткеруші курс студентлерінің піткеру қанегелік жұмысларын қорғау процесі дауам етпекте. Бағдарламамыз әйне ұс хабарменен дауам етеді. Бүгінгі күнде институтта тек қана білімдендіру тарау үшін емес, ал халық қожалығының түрлі тарауларына жетік қанегелерді дайырлап шығару үшін айрықша әмканиятлар жаратылған. Биылғы оқу жылында институтта ұлыма 3854 піткеруші, сонан бакалавриаттың күндізгі тәлім бағдары бойынша 2576, сыртқы тәлім бағдары бойынша 1259 студент, ал магистратура қанегеліктері бойынша 19 магистрант піткеріп шығуы күтілмекте. Мен 2020 жылы осы факультетке талап аспарында қабылданған болсам, бүгінгі піткеру қанегелік жұмысының темасын зерттеп келдік. Һәм осы 4 жылдық міндетіміз дауамында міне бүгін піткеру қанегелік жұмысын табысты тамамлап шықтым. Бұл міндетлерім, мен һәм ұстазымыздың бізге берген көмектері һәм олардың бізге берген тәжірибелері арқасында 2022 һәм 2023 оқу жылында Әжінез атындағы Нөкіс мемлекетлік педагогикалық институтының талабаларына арналған Әжінез Қоспайұлы атындағы институтымыздың стипендиясын жеңіп алуға ерістім. Бұдан кейін осы тәлім бағдарының бакалаврдан кейінгі басқышлар, яғни магистратура һәм докторантураларды оқуға мақсат етіп қойыппын.
Жеткеруші жасар оқу дауымына әлімей башылар менен біргелікті алып барған, әлімей езерлік жұмысларының нәтижелерін біткеру қанегелік жұмысларында көрсетуге әрекет етіп, оларды табысылы қорғап шықпақта. Біткеру қанегелік жұмысында табысылы жұмақылап шықтым. Осы төрт жыл дауымында ұстазларымнан алған білімлерінің нәтижесінде келешекте өзімнің тарауымның жетік маман кадры болып жетілісіне әрекет етемін. Бізде жастарды қолдап-қуаттап, тәлім-тәрбие берген, білім берген ұстаздарыма миннеттаршылық білдіремін. Өз кезегінде біткеруші жастардың ата-аналары да көтеріңкі кейіпиятта перзентлерінің оқу дауымында иелеген білімлері, қолға кіргізген табыстарынан қуанышқа бөленіп, институт жамаатынан профессор оқытушыларына өз миннеттаршылықтарын білдірмекте. Пайтақтымызда жайласқан Нөкіс Тимурбекілер мектебі әскери академиялық лицейінде біткеру кешесі болып өтті. Нөбеттегі хабарымыз міне ұсқақында. Ілажға Өзбекстан Республикасы ішкі істер министрлігі қанегелері, біткерушілердің ата-аналары, сондай-ақ кең жәмеетшілік өкілдері қатынасты. Мағлұмат үшін Өзбекстан Республикасы ішкі істер министрлігі Нөкіс Тимурбекілер мектебі әскери академиялық лицейі Өзбекстан Республикасы президентінің 2019 жыл 28 июнь күнгі қарарына тегеш өлкеместірілген. Академиялық лицейде оқушылар үшін барлық шараятлар жаратылған болып, лаборатория һәм компьютер бөлмелері, спорт зал һәм асхана, қызмет итлерін үйренеді тұғын майдан һәм футбол майданшасы. Сондай-ақ 210 орынға мөлшерленген жатақхана да өз іскерлігін алып бармақта. Осындай мүмкіндіктерден нәтижелі пайдаланып, біткерушілер бүгін бұл оқу дәргайымен қоштаспақта. Мен бұл лицейге әскери тарауға қызығушылығым жоғары болғандығы себепті тапсырдым. Һәм оқуға қабыл етілдім. Біздің лицейіміздің тикарғы мақсаты оқушы жастарды халқының мүлі қадіриятларына, мәдениетіне, ұрып-әдет-дәстүрлеріне терең құрмет рухында тәрбиелеу, оларда отан сүйушілік, садықлық һәм бітәкерлік сияқты сезімдерді қалыптастырудан ібарат. Оқушылардың жоғары интеллектуал қабілетке ие болуына жәрдемдесетін ғой, жоғары сыпатлы компьютер технологиялары, тіл үйрену бойынша IELTS һәм басқа пәндерді мүлі сертификатларға даярлану мүмкіндіктері жаратылған. Осындай мүмкіндіктерден пайдаланып, мүлі сертификат алған оқушылар жүзде көп. Бұдан басқа да әр жылы өткерілетұғын Әмір Темір ізбасарларды атамасына шөкемдестірген жарыстарда спорттың күрес түрі бойынша силі бірінші орынды қолға кіртуге мәссар болдым. Қазіргі күнде лицейде тәлім процесін және де нәтижелі шөлкемдестіру, тәжірибе алмасу мақсатында мемлекеттік қауіпсіздік қызметі Тимурбекілер мектебі, әскери академиялық лицейі, Ферғана Тимурбекілер мектебі әскери академиялық лицейі, Ташкент Тимурбекілер мектебі әскери академиялық лицейі, һәм Шахрисабз Тимурбекілер мектебі әскери академиялық лицейлерімен шеріктес жұмыстар жолға қойылған. Бүгін бүгінгі бітірушілер 103 нәфер Өзбекстан Республикасында түрлі вилаятлардан кеп оқиятқан оқушылар лицейіні тамамладылар. Шулар арасынан 20 нәфер оқушы имтиязлы диплом білен, 2 нәфер оқушы нәмуналы холқы білен, алтын медал білен, 2 нәфер оқушы күміш медал білен лицейіні тамамладылар. Өткен ел бітірген оқушыларымызды 92% али тәлім мәселерге оқушы қабыл қылынген болса, бүгін біз бұл көрсеткішіні 100% жеткізмекші болып тұрмыз. Себебі оқышта жамаат тәдбірлерде бүгінгі бітірушілеріміз әр елгіден де алы нәтижелерге ерішіп келмақты. Бүгінгі бағдарламамыз арқылы сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз міне осылардан ібарат еді. Тақат Хамиді баршын рахмет, қош сөз алмат болың, бізден соқаспаң.